Kımbatçılık kısıp barat, əsiresi kartop pen sebzdin bağası arq bermey tur. Jawapta sala başçısının jumısına şüylükken qala akimi Ganibek Kazantayev jağdayda tez arada şeşuwdi tapsırdı. Osı jäne özge de meseleler şahar başçısının törağalığımın ötken aparat mäjilisinde keñinen talqılandı. Özekti meseleler talqılamas burun qala akimi Ganibek Kazantayev ichki sayasat bölümünün su jaña başçısı tanıstırdı. Bul lavazımğa jaña Bergenov Parasat Bulatlı tayındaldı. 34 jaştağı memleketlik kızmetçi eñbek jolun qalalıq mädeniyet jäne tilder damıtu bölümünün jetekşi mamanı retinde bastağan. Odan keyin er jıldarı nömer 101-ci orta mektep muğalimi, oblıs akimi aparatı, qala akimi aparatının uyumdastıru inspektorlık bölümlerinin inspektoru, bas mamanı, bas inspektor kızmetlerini atkargan. 2019 yılından osu uaqtka deyin qalalıq bilim bölümü başısının orınbasarı lavazımında boldı. Şahar başısı tajiribesi mol mamanın aldığı kızmetine sättilik diledi. Odan son негізгі мәселеге көшті. Қазір базар бағасы қалтаны қағып тұр. Әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлары қымбаттаған. Күнделікті тұтынатын картоп пен сәбіздің бағасы да түсер емес. 6 маусымнан 15 маусымға дейін аралықты әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының тізбесі 6 өнімге баға жоғарылады. Қарақұмық, күнбағыс, майы, сиыр еті, картоп, сәбіз және жуа. İki önümde bağı tümendedi 40 kavat 3'te 3 payıza, jumurta 16'da 9 payıza, kalan önümdürge bağı tıraktı. Mamandardan айтуынша 2020-2021 жылдарға жергілікті бюджеттен тұрақтандыру қорына 1.4 миллиард теңге қаржы қаралыпты. Осы қаражат айналым схемасы бойынша 4 кәсіпкерлік субъектісіне үлестірілген. Мұның өзі қорда бау-бақша дақылдарын сақтап тұруға аздық қылған сыңайлы. Картоп қазір енді күнінгі жалпы республика көлемінде көтеріліп кетті, бірақ дегенмен қазіргі уақытта жәймен түсуде. 220-ға дейін қазір түсті. Қорда бұл таусылып тұр. Өткен жылы бағаны жақсы ұстаған, өткенде 700 тоннаға дейін картоп сатылып алынған болатын. Ал биылғы жылы осы жағдайлар кеше ақпан айына дейін ғана жетті де, кейін көктемге жетпей осы көтеріліп кетіп тұрған. Yani öndürüşlerden kımbat bağı da gelip dur. Siz ısınan, bu kapı oturduğunuzda bağlar müldem sekiz kemik. Sizler onu ayaktan alıyorsunuzdur. Bir, iki, jaz, oğuzluk, alışarılaştı, jabas karmasını bərmi jürüp, jam monitoring jasadık, karadık, neyaldık tesler. Osu, özünüzün tarafınızdan, oğuzluğa, ya özünüzün tarafınızdan, Basilis Korgo, jene damıtu agentliğine birlesip, kandai şumsır atkartınızdır. Barıp, aytıp, nandai jadayı olatır. Әлі тек күндегі мониторингпен біз шектеліп отырмыз, отырған сияқтымыз. Бір ұсыныс беріп, мынандай болып жатыр, бұл осылай болып жатыр, бұл қалай жұмыс жасаймыз. Бәріміз осы қаланың тұрғындарымыз сол күнделік базарға барып алып отырмыз, күнде сұраймыз, бағасы қандай мынаның деп. Ал сіздің берген ақпарға қарасақ, бұл басқа баға. Ғанибек Қонысбекұлы мониторинг жүргізіп қана қоймай, түйткілді тез арада тарқатуды тапсырды. Мұнан соң аппарат мәжілісінде тұрғындарды вакцинациялау барысы сөз болды. Екпе науқаны басталғалы қала бойынша 48699 адам коронавирус инфекциясына қарсы вакцинаның бірінші компонентін салдырған. Ал екінші компонентін 30565 адам алыпты. Алайда қарапайым халықтың үлесі небәрі 16% құрап отыр. Халқтың арасында үгіт насихат жұмыстарын әлде де жандандыруымыз керек. Өйткені халқтың арасында әлі де жаңағы ауыз екі тілдегі жаңа болмашы фейковый жаңалықтар дейміз ғой, фейковый информацияларға көп сенеді. Жаңағы вакцинация алса, ол жаңағы белгілі ауырып қаламын немесе өліп кетуім мүмкін, жаңағы қыздар жүкті бола алмаймын деген сияқты жалған ақпараттар кеңінен тарап тұр. Жиында қорытындылаған қала әкімі аппарат мәжілісінде көтерілген мәселелер бойынша бөлім басшыларына тиісті тапсырмалар жүктеп, орындалуын қатаң бақылауда ұстайтынын ескертті. Еламан Жаматов, Алпамыс Әшірбеков, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.